Астана халықаралық әуежайы бұдан былай мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың есімімен аталады. Еліміздің басты әуе айлағына президент атын беру жайлы тиісті қаулыны үкімет қабылдады. Әлемде мемлекеттің дамуына ерекше үлес қосқан белгілі тұлғалардың есімін стратегиялық маңызы бар нысандарға беру дәстүрі бұрыннан қалыптасқан. Өйткені осы арқылы елдің тарихи бейнесі айшықталады. Бүгіннен бастап біздің Елордада Астана халықаралық әуежайы тұңғыш президентіміз елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың атымен аталатын болды. Бұл тәуелсіз Қазақстан негізін қалаған елбасымыздың тағы ерен еңбегін бірлескен тағы бір ерекше құрмет. Ірі әлеуметтік нысандарға елге танымал азамат қоғам қайраткерлерінің есімін беру әлемдік үрдіс. Түркияда Еуропаның ірі қақпасы саналатын Ыстамбұл әуежайы Мұстафа Кемал Ататүріктің есімімен аталады. Үндістан астанасы Нью-Делидегі халықаралық әуежайда үнді жұртының атақты мемлекет басшысы Индира Ганди ұлықталған. Ал Израильдің Тель-Авив әуежайы еврейлер елінің тұңғыш премьер-министрі, ұзақ жылдар қорғаныс министрі болған Давид Бен-Гурионның есімімен еленген. Париждің негізгі әуежайына Сұрапыл соғыста неміс басқыншыларына қарсылық ұйымдастырып, елін азат еткен генерал Шарль де Гольдің есімі берілген. Дүние жүзінде мемлекет басшыларының атын алған әуежайлардың саны 30-дан асады. Меніңше бұл шешім өте орында. Мысалы, Германиядағы әуежайларға белді саясаткерлердің есімі берілген. Мюнхен әуе торабы Франц Йозеф Штраустың, Дюссельдорф әуе айлағы Йоханнес Раудың, ал Гамбург әуежайы Гельмут Шмидттің есімімен аталады. Бұл алдымен саяхатшылардың қызығушылығын туғызады. Себебі қазақ еліне келген меймандар бірінші болып әуежаймен танысады. Айлақтың атауы арқылы әр адам ел тарихын білуге құштар болары сөзсіз. Сондықтан өз мемлекетінің дамуы мен көркеюіне өлшеусіз үлес қосқан кісінің есімі берілгені қисынды деп ойлаймын.